саламатсыздар ма? Бүгінгі сабақ тақырыбы олефиндерді каталитикалы гидратациялау, этил спиртін алу. Сабақ жоспары. Бірінші, олефиндерді каталитикалық гидратациялау процесі. Екінші, шикізат және дайын өнімдер сипаттамасы. Үшінші, өндірістік технологиялық схема. Келесі, негізгі және қосымша аппараттарды негіздеу. Және 5-ші этил спиртінің қоршаған ортаға әсері. Олефиндерді каталитикалық гидратациялау процесі олефиндер мен су молекуласының тікелей байланысын білдіреді. Гидратациялау кезінде газ фазасындағы тепе-теңдік солдан оңға ығысады. Этил спиртінің өндірісінде шикізат ретінде этилен қолданылады. Этилен түссіз, иісі жоқ, ауадан жеңілдеу, суда жақсы ериді, жанғыш газ. Балқу температурасы 169,5 Цельсий, қайнау температурасы 103,8 градус. Суда нашар, ал эфирде жақсы ериді. Ауада жарқыраған жалын шығарып жанады да, көмірде қос тотығымен су түзеді. Этилинді каталитикалық гидратациялау нәтижесінде дайын өнім ретінде этил спирт алынады. Этил спирті, яғни этанол, қайнау температурасы 78,4 градус, қату температурасы -114,2 градус болатын сұйықтық. Суда жақсы ериді. Құрамында 95,6% этил спирті болатын және де 78 градуста қайнайтын сулы ертінді. Этил спирті жақсы еріткіш болып табылады, және де әртүрлі бөлшектер мен агрегаттарды майсыздандыруда қолданылады. Оны көп мөлшерде тамақ және медицина өнеркәсібінде қолданылады. Этиленді тікелей гидратациялау арқылы этил спиртін алу. Бұл әдіс қышқыл катализаторлар қатысында судың этиленге тікелей қосылуы арқылы жүргізілетін реакция. Фосфор қышқылының қатысында этиленнің тікелей гидратация механизмі бірнеше кезеңнерден тұрады. Тасымалдаушының бетіне фосфор қышқылының қабықшасында этиленнің еруі мен қышқыл молекуласының пропаннан бөлшектенуі жүреді. Кейінгі сатыда карбоний катионына өтетін N кешен түзіліп, карбоний катионы сумен өзара әрекеттесіп, алкоксони ионын түзеді. Алкоксони ионында протон бөлшектері спирт арғарай спирт түзу арқылы жүргізіледі. Процесс артықшылықтарына технологиялық схеманың қарапайымдылығы, спирттің жоғарғы шығымдылығы, және жабдықтардың коррозияға ұшырау төменділігі жатқызамыз. Ал процестің кемшіліктеріне катализаторларды жиі ауыстыру мұқтаждығы, және де олефиндерді қымбат концентрлі фракцияларын қолдану. Этиленді күкірт қышқылды гидратациялау процесі ең алғашқы және кейбір жағдайларда әлі күнге дейін сақталған олефиндерді гидратациялау әдісі. Ең бірінші, концентрленген күкірт қышқылының әсерінен моно және де диалкил сульфаттары түзіледі. Бұл эфирлер, түзілген эфирлер сумен өзара әрекеттесу нәтижесінде этил спиртімен күкірт қышқылын түзеді. Процесс артықшылықтарына реакцияда концентрленген олефиндер емес, құрамында 30-50% олефиндер болатын олефиндік фракциялардың жүргізілуі, қолданылуы, процесс кемшіліктеріне экономикалық жағынан тиімсіздігі, күкірт қышқылының үлкен шығынды болуы, қымбат қышқыл төзімді қондырғының қолданылуы, және де қалдықтар мен жанама өнімдерінің түзілуі процестің көп кезеңділігі. Келесі схемада этанолды алудың технологиялық схемасы берілген.
технологиялық схема бойынша орналасқан 5-ші аппарат, яғни негізгі реактор аппараты. Этиленді тікелей гидратациялаудың негізгі аппараты реактор болып табылады. Реактордың сипаттамасы соғылған және пісірілген конструкциялы қуыс вертикалды аппарат, ішкі диаметрі 1260 мл, жоғарғы биіктігі 10,6 метр. Коррозиядан қорғану үшін аппараттың ішкі бетін толықтай жауып тұратын мыспен қапталған. Реактор екі люкпен, яғни жоғарғы люкте катализаторлар тию үшін, ал төменгі люк түсіру үшін қолданылады. Сол және штуцерлер және қорғаныш клапандармен қамтамасыз етілген. Келесі технологиялық схема этиленді тікелей каталитикалық гидратациялау арқылы этил спиртін өндірудің схемасы. Спирттер өндірісі улы және жарылғыш қауіп бар өнімдер болғандықтан жоғарғы қысымда шамамен 35 мегапаскал және температурасы 450 градусқа дейін әсерінен өрт және жарылғыш қауіпі бар өндірістер қатарына жатады. Және де қатаң ережелер мен қауіпсіздік техникасының нормаларын сақталуын талап етеді. Қоршаған ортаны қорғау және табиғат ресурстарын рационалды пайдалану жағынан спирттер өндірісі айтарлықтай жетілдірілген. Ол ең алдымен шикізатты қолданудың жоғарғы дәрежесімен анықталады. Және де процесте жүргізгенде жоғарғы сапалы катализаторлар қолданылады. Этил спирті есірткі болып табылмайды. Ішке қабылдаған уақытта жұмыс қабілеттілігі мен зейін төмендейді, реакция бәсеңдейді және адам тез шаршайды. Этил спирті оңай тұтанғыш сұйықтықтарға жатады. Этил спиртінің ауа қоспасында жарылғыш шегі төмен. Назарларыңызға рахмет.